3. 1, 2, 3. Құрметті оқушы, біз бүгін өзіңмен себеп салдар салаласы деп аталатын салаластың келесі бір тақырыбын бастаймыз. Себеп салдар салаластың да аты айтып тұр. Бірінші жай сөйлем, екінші жай сөйлемнің себебін, салдарын білдіреді, немесе екінші жай сөйлем, бірінші жай сөйлемнің себебін білдіріп тұрады. Яғни, себебін болған жерде салдары қоса жүреді ғой. Сондықтан да бір-бірінің себебін, салдарын білдіретін құрмаластың түрін себеп салдар салалас дейді екенбіз. Себеп салдар салаластар өзара бір-бірімен екі түрлі жол арқылы, екі түрлі тәсіл арқылы байланысады. Біріншісі жалғаулық шылаулар арқылы. Ол жалғаулық шылаулары себеп салдарлық, сол себеп салдарлық жалғаулықтар. Себебі, өйткені, сол себепті, неге десеңіз, сондықтан, сол үшін, өйткені дейтін жалғаулық шылаулар екен. Екінші бір жолы тиянақсыз ұласпалы интонация арқылы байланысады екен. Мысалы, мінекей, өмірдің қызығы бала ғой, сондықтан бала тәрбиесіне атам қазақ ерекше мән берген. Міне, сондықтан деген жалғаулық, себеп салдарлық жалғаулық тұр. Бұны оп-оңай тауып алуға болады. Міне, бірінші жай сөйлем, мінекей, салдарын айтып тұр, себебін айтып тұр, мынау екіншісі соның салдарын айтып тұр екен. Міне жерде кейде салдар мәнді жай сөйлем бірінші тұрады, кейде себеп мәнді жай сөйлем бірінші тұрады. Мысалы, жайлаудың көлдеріне сене беруге болмайды, қос нүкте тұр. Құрғақшылық жылдары олардың көпшілігі тартылып қалады. Міне, салдар мәндісі бұрын тұрған кезде және арасында жалғаулық шылау болмаған кезде екі жай сөйлемнің арасына қос нүкте қойылады. Бұл тиянақсыз ұласпалы интонация арқылы байланысқан жері. Ал кей кезде себеп мәндісі бұрын тұрса, ол кезде үтір қойып айта беруге де болады. Мысалы, тез бітіруге тура келеді. Неге десеңіз, келесі апта байқау басталады. Бұл жерде салдары бірінші болып тұр. Себебі мынау, аптада байқау басталатын болғандықтан, мына жұмысты тез бітіруге тура келеді деп тұр. Міне, бұл жерде неге десеңіз деген жалғаулық шылау тұр. Егер себеп мәнді жай сөйлем, салдар мәнді жай сөйлемнен бұрын тұрса, онда олардың арасына сондықтан, сол себепті дейтін жалғаулық шылаулар қойылады. Ал егер салдар мәнді жай сөйлем бұрын тұрған болса, онда олардың арасына өйткені, неге десеңіз, себебі деген сияқты жалғаулық шылаулар қойылады екен. Егер салдар мәнді жай сөйлем бұрын тұрған жағдайда, олардың арасына жалғаулық шылау кездеспейтін болса, оны қалай анықтаймыз? Екі жай сөйлемнің арасына, егер салдар мәнді жай сөйлем бірінші тұратын болса, қос нүкте қойылады. Мысалға, жайлаудың көлдеріне сене беруге болмайды. Құрғақшылық жылы олардың көпшілігі тартылып қалады. Міне бұл жерде қос нүкте тұр, жалғаулық шылау болмаған жағдайда. Ал егер себеп мәнді жай сөйлем бірінші тұратын болса, онда жалғаулық шылау болмаған жағдайда, онда арасына жай басқа салаластардағы сияқты үтірді қоюға болады.